Сәлем, сәлем, досым! Мені таныған шығарсың, я? Әрине, мені танымау мүмкін емес қой? Дұрыс айтасың, мен кішкентай ғана күшікпін! Біз үй жануарымыз. Менің туғаныма небәрі бір ағай болды. Мен үшін мұн әлемді танып білу өте қызық. Қазір мен анамның сүтімен қоректенем. Туғанда салмағым 800 грамм болған екен. Өскенде менің де салмағым әкем сияқты 40 келі болады. Анашым әлемде иттің 400-ге жуық түрі бар дейді. Мен соның бірі төбетпін. Біздің тұқым Орталық Азияда кең таралған. Досым, иттер туралы қызық ақпарат айтып берейін. Біздің құлағымыз туғаннан кейін 8-10 күннен кейін ғана естіп, 14 күннен кейін ғана көзіміз ашыла бастайды. Маған қазір сүт тістерім шығып жатыр. Я, біздің тісіміз 30 күнде ғана шыға бастайды. Күшіктерде 28 тіс болса, ересек иттерде 42 тіс болады. Біз 250-ге дейін түсіне аламыз. Сондай-ақ 2 жасар бала сияқты ойлайды аламыз. Тіпті 5-ке дейін санап, қосу, алу секілді қарапайым есепті де шеше аламыз. Туған кезде көзіміз көрмей, құлағымыз естімегенмен, кейін біздің есту қабілетіміз өте жақсы дамиды. Тіпті адамдарға қарағанда, оған есе жақсы естейміз. Сосын, есезу қабілетіміз де жақсы. Біз адамның бір ғана көз қарасынан ақ оны қуанып, мұңайып, ашуланғанын немесе ұялғанын сезіп қоямыз. Біз күліп жүретін мейірімді адамдарды жақсы көреміз. Ашушаң адамдарды ұнатпаймыз. Тағы бір қызық айтайын ба? Біз сендер секілді шынайы күле аламыз. Жаңбыр жауғанда біздің тасалайтын жер іздеп жүгіріп жүргенімізді көрген шығарсың. Бірақ біз су болып қалудан қорықпаймыз. Жаңбырдың дауысы өте сезімтал, құлағымызға кері әсерін тигізеді. Сондықтан жаңбырдың астында біз жүре алмаймыз. Сан ғасырдан бері адамзаттың ең жақын досымыз. Қазақ халқы бізді 7 қазынаның бірі дейді. Сондықтан да өз емізге адал дос бола білеміз. Мысалы, біз төбеттер малшы қауымының ең жақсы көмекшісіміз. Біз төбенің басында жатып, ауылды, малды қараймыз. Тіпті төрт түлікті қасқырдан да қорғап қалатын мықты төбеттер бар. Ертең өскенде мен де мықты төбет болам. Біздің атымыз да төбеде жататын ит. Төбе ит дегеннен шыққан. Төбе ит, төбет. Иқасады ғой, я? Біз қандай үлкен болсақ та адамдарға, оның ішінде балаларға тиіспейміз. Керісінше олармен ойнағанды қатты жақсы көреміз. Менің таза деген кішкентай, бірақ өте жүйрік досым бар. Оны да адамдар өте жақсы көреді. Тазы есімен аң аулауға бірге шығып, адамның ажырамас серігі бола білген дейді. Қысқасы, біз адамдарға әрдайым көмектесіп, үйлерін күзетіп, достық ниеттен таймай келеміз. Сондықтан да бізді адамдар жақсы көретін шығар. Ой, досым, мен шаршайын дедім. Ишігіме барып, демалып алайын. Кездескенше, біз сенімен мәңгі дос болуға дайынбыз. Уақ, уақ!